Hello, boys and girls, how are you? Today we have a new lesson, Unit 6, Explorers and Inventors, Lesson 2, Exploring Space 2. Екінші сабақ, ғарышты зерттеу, екінші сабақты жалғастырамыз бүгін. Today's new words, бүгінгі жаңа сөздер. You should write these new words in your vocabulary and learn it by heart. Жаңа сөздерді сөздікке көшіріп жазып жаттап аламыз. At first, I'll read, then you should repeat after me. Жаңа сөздердің оқылуын құят тыңдап алыңыздан. Visit, visit, кіріп шығу, жағдайын сұрау демесе. Diver, diver, сүңгуір. Discover, discover, зерттеу. Scream, scream, айқайлау. Rock, rock, жартас. Cave, cave, үңгір. Footprint, footprint, табан іздері. Travel, travel, саяхаттау. Study, study, оқу, dance, dance, билеу, walk, walk, жаяу жүру. Exercise 4, page 80, from your people's book. Таптарыңыз 84-ші жаттығу. Listen, point, and repeat, then match, дейді. Яғни бүгінгі өткен жаңа сөздерді қолданып отырып жасайсыздар. Суреттерді сөздермен сәйкестендіресіздер. Do yourself, next task. Exercise 5, page 80, from your people's book. Таптарыңыздың 85-ші жаттығу. Read and complete, then match. There is one extra sentence. Яғни бұл жерде сөз, немен көрсетілген әріптердің орындары ауысып кеткен сөздер. Бүгінгі жаңа сөздер соны дұрыс тауып жазасыздар да, суреттерге сәйкес сендіресіз. Және бір сөйлем келмейді соған. Бір сөйлем бізде артық. Do yourself. Okay. Today's new grammar. Бүгінгі жаңа грамматика past simple. Өткен шақ. Past simple дейміз, өткен шақта болып кеткен әрекеттерді білдіреді. Яғни, бұл жерде екі етістіктердің екі жазылып тұрған формасын көріп тұрсыздар. Екінші тұрғанымыз бізде, екінші тұрғандарымыз, бұлар бізде өткен шақтың етістіктері екен. Ал бірінші негізгі етістіктер. Екінші шақта олар өткен шаққа айналады. Ал аударып көрейік. Визит. Кіріп шығу. Визитет кіріп шықты. Стоп. Тоқтау. Стопет тоқтады. Дискавер. Зерттеу. Дискавер зерттеді. Скрим. Айқайлау. Скримет айқайлады. Травел. Саяхаттау. Травел саяхаттады. Лайк. Жақсы көру. Лайкет жақсы көрді. Плей. Ойнау. Плейт. Ойнады. Стади. Оқу. Стадиет. Оқыды. Данс. Билеу. Дансет. Биледі. Олк. Жая жүру. Олкет. Жая жүрді. And next. Яғни сіздердің екінші тұрған қыл артында қызыл жалғанды тұрған бұлар, бұларға ED жалғанды өткен шақтың етістіктері екен. Енді бұл өткен шақтың етістіктерін біз дұрыс етістіктеріміз. Regular verbs дейді екеніміз. ED жалғанды етістіктерді regular verbs деп атаймыз. Яғни негізгі етістікке ED жалғанып өткен шақтың етістік екенін білдіріп тұрады екен. Бұны regular verbs деп атаймыз, дұрыс етістіктер. Өйткені ағылшын тілінде дұрыс етістіктер және бұрыс етістіктер екіге бөлінеді. Бүгін біз тек қана дұрыс етістіктерді өтеміз. Оған ED жалғанады. Visited, stopped, discovered, screamed, traveled, liked, played, studied, danced, walked. Okay. Next, past simple. Енді past simple-дің қалай жазылатынын өтеміз. Plus, хабарлы сөйлемдер. She visited her grandma yesterday. Ол кеше әжесіне кіріп шықты. Хабарлы сөйлем бұл. Яғни негізгі етістікке ED жалғанып көрсетті. Болымсыз сөйлем. She didn't visit her grandma yesterday. Ол кеше әжесіне кіріп шыққан жоқ. Яғни past simple-дің көмекші етістігі есте сақтаңыздар. Did болады екен. Past simple-дің көмекші етістігі did. Бұл did болымсыз сөйлем жасайды және сұраулы сөйлемдер жасайды. Мына did келген кезде негізгі етістікке жалғанған ED-іміз біздің түсіп қалады. Өйткені did ол өткен шақтың сөйлем екенін білдіріп тұр. Сондықтан ED жалғанбайды. ED тек қана хабарлы сөйлемде ғана жалғанады деген. Ал болымсыз сұраулы сөйлемдерде ED жалғанбайды. Өйткені ол жерде did тұр. Did дегеніміз ол past simple-дің негізгі көмекші етістігі. She didn't visit her grandma yesterday. Ол кеше әжесіне кіріп шыққан жоқ. Енді сұрау сұрам. Did she visit her grandma yesterday? Ол кеше әжесіне кіріп шықты ма? Мына did
сөйлемнің алдына шығып сұрауын сөйлем жасайды. Енді қысқаша жауап қалай береміз? Ия. Yes, she did. Ия ол барды. Немесе no, she didn't. Жоқ ол барған жоқ. Және бір есте сақтайтын. Yesterday, кеше. Last night, өткен түні. Last week, өткен аптада. Last month, өткен айда. Last year, өткен жылы. Last Monday, өткен дүйсенбі. Last summer, жаз. Яғни бұлардың бәрі past simple-дің мезгіл үстеулері. Яғни қай уақытта болғанын білдіретін мезгіл. Осылар келген кезде біз past simple-дің сөйлемдерін жасай алады екенбіз. Яғни бұлар тек қана сөйлемдердің соңында келуі мүмкін мезгіл үстеулер, немесе сөйлемнің басында келуі мүмкін. Мысалы, yesterday she visited her grandma деп. Тек сөйлемнің ортасында келмейді бұлар мезгіл үстеулері. Окей. Study spot. Сіздердің кітаптарыңызда грамматиканы қарап отырсыздар. I visited my cousin yesterday. Мен кеше өзімнің туысқаныма кіріп шықтым. We didn't stay at home. Біз үйде қала алмадық. Өткен шақта я. We walked on the beach. Біз жағажайда жаяу жүрдік. Өткен шақта what did you do yesterday? Сен кеше не істедің деген сұрақтар қойылады екен. And exercise 7. Қалай орындаймыз? Read and complete. Тыңда және толықтыр. Яғни бұл жердегі етістіктеріміздің бәрі біздің дұрыс етістіктер. Regular verbs, яғни оларға біз ed жалғаймыз. Ed жалғанудың тәртібі мына жерде көрсетілген. Жай мен сіздерге түсіндірдім, сол жарғайсыздар. Мысалы, travel дегенде мына жерде екі еселенеді, иә. Және study деген кезде y әріпі d әріпінен кейін тұрғандықтан жаңағы дауыссыздан кейін тұрғандықтан ол айға айналып кетеді екен. Ал play-ді ол айналмайды, сол қалпында қалады, ed жағады. Өйткені y әріпі біздің дауыстар тіптен кейін тұр. Сондай жаңағы ережелеріне бағынып отырып жасайсыздар. Do yourself and next task look, read and correct it. Яғни сөйлемдерге қарап отырып қателерін түзеңіздер. Мына жердегі қарамен тұрған сөйлемдер қате. Олар суреттерге сәйкес келмейді. Соны дұрыстап тауып жазасыздар. No, she didn't деген сөзді пайдаланады. Қысқа жауапты пайдалана отырып. Short answer пайдаланады. For example, Bella played basketball yesterday. Bella кеше баскетбол ойнады дейді. Яғни бір суретте жоқ. No, she didn't. Жоқ ойнаған жоқ. She played tennis. Ол теннис ойнады деп дұрыстайсыздар. Екінші, Bella painted a tree yesterday. Bella кеше ағаштың суретін салды дейді. Екінші суретке қараңдар. Жоқ. No, she didn't. She painted a flower. Гүлді салды деп жазасыздар. Окей, do yourself. As this do yourself. The lesson is over. Goodbye, children.